Арыста бөлінген 17 сектордың құрылысы облыс пен қалаларға жүктелсе, сол аумақтағы тұрғындармен байланысқа Түркістан облысының әр ауданы жауап береді. Мәселен, 12 секторға келес ауданы, 12 секторға келес ауданы Қарасуда. Жұмыла көтерген жүк жеңілдеген жастармен тілшіміз тілдесіп қайтқан болатын. Арысты қалыпқа келтіру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Оған бүкіл ел болып жұмылуда. Бұл ретте ерікті жастардың еңбегі өлшеусіз. Солардың бірі Олжас Мамыр. Келес ауданынан келген ол қиналғанға қол ұшын созу сауап дейді. Халықтан келген, барлық өңірлерден келген азық түрліктерді осы үйме-үй таратып, яғни оларды штабқа келіп әуре қылмай, осы арнайы өзіміздің келестен келген автокөліктерге азық түрліктерді артып, үйме-үй таратып жағдайын жасадық. Ал қазіргі біздің жастардың атқарып атқан қызметі, келесі келген ерікті жастар бар, жастар орталығы бар, олармен бірге бізде халыққа беріліп атқан, әрбір тұрғынға беріліп атқан 100 мың теңгенің қағаздарын, документтерін туырласып, көмектесіп жатыр. Арысқа келген жастар көп. Бәрінің мақсаты бір, ол ел алдындағы азаматтық борышына адал болу. Қазір белсенділер жергілікті халықтың ас ауқатын жеткізіп, құжат рәсімдеуге жәрдемдесіп жүр. Келес ауданы өз жұмысын жақсы атқарып жатыр. Негізі олардың көмегі бізге өте көп дейді. Өйткені біз арсықтар 28-ді кіре бастады ғой. Тек қана мен жүрдім, қалғанның бәрі сол келес ауданының 50-60 адамдай жұмыс істеп жатыр. Әлі де жұмыс істеп жатыр осы күнге дейін. Қоян қолтық. Бізге оларға рахметтен басқа айтарым жоқ. Арыстағы еріктілер қазір ақпарат жинау ісіне де белсенділік танытып отыр. Қала ішін құл қоқыстан тазартып, тұрғындар өтінішінің орындалуына сеп болуда. Бір кісі де асалысып, халыққа не керек, елбасы не айтты, елбасы бүткіл халыққа не айтып кетті, соның бәрін бұл кісілер жасады. Енді бұндай жағдай болмасын, бұндай жағдайда қазақ елі өз-өзін көрсетті. Бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып, келес ауданына рахмет, Ақтөбе облысына рахмет. Ырзамыз енді. Еріктілер апат орын алған күннен бастап арыс жұртымен бірге келеді. Алдымен қиналған халыққа ас су жеткізіп, көмек көрсетсе, кейін қала ішіндегі үйлер мен тұрғындарды түгендеу жұмыстарына кіріскен. Қазір ол қиындық артта қалды. Арыс күн санап гүлденіп келеді. Оған еріктілер де дән риза. Арыс қаласынан Перизат Биназарқызы, Динар Нақыпбек, Садрабдуманап, Тан Ньюс.